Бүгінгі өтетін темамыз Англия 1918-ші 39-шы жылдарда деп аталады. Бұның режесі бойынша біріншіден мемлекеттік түзілісі һәм саяси партиялар хақында мәлімет, екіншіден бірінші жерлік ұрыстың Англия үшін нәтижелері хақында, үшінші 1918-ші жылғы парламенттік сайлаулар һәм төртінші уақытша тұрақтасу жылдарындағы Англия деп аталады. Бұл дәуір 1924-18 жылдарды өз ішіне алады. Әм кейінгі сауал жер жүзілік экономикалық кризис жылдарындағы Англия деп аталады. Әм бұндан кейінгі екінші жер жүзілік ұрыстан алдыңғы Англия сиясаты хақында мағлұматлар беріледі. Бұндағы тиісті әдебиетлер, мәселен, Москвадан шыққан Фономарьев История стран Европы и Америки деп аталады. 2008 жылы проспект баспасынан шыққан. Міне бұдан кейін Язгова История новейшего времени стран Европы и Америка кітабы. Бұдан кейін және Язгова История новейшего времени стран Европы и Америки 1945-1990. Бұдан кейін және бір әдебиет бар. Новейшая история 20 века. Бұнда да міне және Трухановскийдің бір кітабы бар. Уинстон Черчилль хақындағы, себебі бұл Англияның премьер-министрі болған екінші жерлік ұрыстан алдыңғы жылдардағы. Енді бұл бойынша Англияның ресми атамасы Ұлыбритания һәм Арқа Ирландия бірлескен корольдік болып табылады. Пайтақтың білесіз Лондон һәм территориясы 223610 квадрат километр, халқының саны 66.726.427 адам. Мемлекеттік тілі инглиз тілі, діні протестант, оның 90% протестант бағдарына, пұл бірлігі фунт стерлинг болып табылады. Енді мемлекеттік түзілісі бойынша парламентал, монархиялық мемлекет, мемлекет басшылығы корол, мемлекеттік низам жойбарын тастиқлайды. Ондан кейінгі саяси партиялар хақында мағлұмат консерваторлар партиясы, лейбористлер партиясы, либерал демократлар партиясы, ондан Шотланд милли партиясы деп аталған партиялар бар. Енді бірінші жерлік ұрыстан кейінгі Англия хақында айтатын болсақ, Англия жеңуші мемлекеттердің бірі ретінде өз колонияларын көбейтті, һәм теңізде үстемдік етуге жарысуға түсті. Екінші тәрептен Англия бірінші жерлік ұрыс нәтижесінде өз товарларын шығаратын үлкен арзан шикізат базаларын жоғалтты. Ұлыбритания дүниеде өзінің бұрынғы санат мастерскойы рөлінен айырылды. 1918 жыл декабрьде өткерілген парламенттік сайлауда либералдар партиясының лидері Эллойд Джордж жеңіске ерісіп жаңа үкімет түзді. 20-шы жылдардың ақырында Англия терең экономикалық кризис жағдайында болды. Бұл кризис 1922 жылға шекем давам етті. Санаат өнімі 1921 жылға келіп ұрысқа шекемгі дәрежесінің 68% тұтты. Англияның сыртқы саясатында бір қанша кризислік жағдай болды. Бірінші жерлік ұрыстан кейін 1919 жылы Англо-Афган ұрысы нәтижесінде Англия Афганистанның қарессіздігін тән алуға мәжбүр болды. 1919 жылы январда Ирландияның үлкен бөлімі өзінің қарессіздігін жариялауға әрекет етті. Англия экономиканың тұрақтасу жылдарында 1923 жылға келіп консерваторлар партиясынан Бонар лауазымынан кеткеннен кейін Стэнли Балдуин премьер-министрлік лауазымды иеледі. Һәм бұдан кейін лейбористлер партиясының уәкілі Рамсей Макдоналд басшылығында үкімет түзілді. 1929-33 жылдардағы жер жүзілік экономикалық кризис жылдарында Англия 1930 жылғы санаат өндірісінің көлемі 29 жылға салыстырғанда 92.4% иеледі.
Әсіресе кризис санаттың көне тараулары көмір, металлургия тарау үлкен бөлгіншілікке ұшырады. Кризис жылдары сыртқы сауданың көлемі 2 есеге азайды. 1931 жылға келіп, Англияның жаңа парламенттік сайлауында Рамсей Макдональд басшылығында лейбористлер һәм консерваторлардың қатынасуы менен милли үкімет түзілді. Міне, бірақ бұл үкімет елде тұрақлы саясатты жүргізе алмады. 1931-35 жылдарында бұл үкімет экономиканы қысқарту жобасын әмелге асырды. 1935 жылы Англияның екінші жерұзылық ұрыстан алдыңғы парламенттік сайлауы болып өтті. Енді 1935-37 жылдарда Стэнли Балдуин, 1937-40 жылдарда Невил Шемберлен үкіметті басқарды. Англия екінші жерұзылық ұрыстан алдыңғы жылдардағы саясаты өзінің жарасушылық саясаты менен, бұнда фашистік Германияның басқыншылық саясатына жол ашып беру саясатын қолдап-қуатлады. Нәтижеде Англияның бұл саясаты 1938 жылы сентябрьде болған Мюнхен шартнамасында белгілі болды. Бұнда Невиль Шемберлен һәм Франция премьері Эдуард Даладе менен екеуі бірлікте Германияның Мюнхен конференциясының келісіміне сәйкес Чехословакияның Судет уәлаятын басып алуына һәм Австрияның өзіне қосып алуына нейтрал, ямаса жарасушылық саясатты қолдап-қуатлады. Міне, Англияның сыртқы саясатындағы бұл саясаты екінші жерүзілік ұрыстың келіп шығуына жағдай жаратты деп айтуға болады. Мына көріп тұрғаныңыз Уинстон Черчилль 1874-1965 жылдарда жасаған һәм екінші жерүзілік ұрыстан алдын үкіметті басқарған. Черчилль үкіметінен кейін кейінгі дәуірде екінші жерүзілік ұрыс басланады. Міне, Англияның екінші жерүзілік ұрыс дәуіріндегі саясаты, мәселен, екінші жерүзілік ұрыс біздерге емес, шығысқа қарай бағдарланады деген саясаты екінші жерүзілік ұрыстың басылануы менен бұл бекарға шықты. Бұл ұрыс әрекетлері бір уақыттың өзінде Франция һәм Англияның өзіне де қаратылды. Нәтижеде Англия 1939 жылы Германияға ұрыс жариялауға мәжбүр болды.